Серебрянск қаласында биыл инфрақұрылымды жаңарту қаланы абаттандыруға бағытталған жобалар іске қосылуда. Құрылыс жұмыстары барысында тұрғындардың талап тілегі ескерілді. Атқарылған игі іске қаладағы ғайын дән риза. Туған жерінің көркі күн санап ажарлана түскенін кез келген жан қалайтын анық. Мәселен, Алтай ауданына қарасты Серебрянск қаласының тұрғындары талайдан бері мұнда абаттандыру жұмыстарын жүргізу керектігі жөнінде жергілікті билік өкілдеріне өтініш жасаған. Халықтың сұранысы ескеріліп, қалада балалар ойын алаңы бой көтеріп, спортпен шұғылдануға арналған түрлі жабдықтар орнатылды. Шаһар халқы қоғамдық демалыс орындарының салынғанына дән риза. В этом году в городе Серебрянске... Абаттандыру бағдарламасы аясында Некрасов және Победа көшелерінің қиылысында балаларға арналған алаң пайдалануға берілді. Мұнда спортпен шұғылдануға арналған жабдықтар орнатылған. Алаң толықтай жарықтандырылды. Ал үнемделген қаражат есебінен Поперечка шағын ауданында алаң салу үшін конкурс жарияланды. Қаланы абаттандырудан бөлек көлік инфрақұрылымын дамытуға да ерекше мән берілді. Себебі көлік тізгіндеген азаматтар бұл бағытта шара қабылдау керектігін айтып, бірнеше рет шағым білдірген. Биыл қала ішілік жолдар жөнделді. Победа және Тимофеев көшелері ұзақтығы 1 шақырым 100 метр. Жол белгілері де жаңартылды. 60 жол белгісі мен 8 жол кедергісі орнатылды. Әсіресе білім мекемелерінің аумағына баса мән бердік. Қаланы абаттандыру жұмыстарына биыл волонтерлер тартылды. Еріктілер көгалдандыру жұмыстарына қатысып, сенбіліктің өтуіне атсалысты. Еріктілер биыл жарады. Қаланы абаттандыру жұмыстарына зор үлес қосты. Көгалдандыру айналаны қоқыстан тазартуға көп көмектері тиді. Татьяна Стрельцова Серебрянск қаласының байырғы тұрғыны. Ол туған жерінің көркейіп келе жатқанына риза. Биыл мұнда 8 автобус аялдамасы орнатылды. Алайда шаһар тұрғындарының барлығы дерлік жаңа нысанға жанашырлықпен қарамайды дейді ол. Аялдамаларды ешкім білдірмесе деймін. Мысалы, мына аялдаманың қабырғасын білдірген. Ал жауын жауып, жел тұрған кезде не істейміз? Сондықтан қалада салынған нысандарды күтіп ұстау қажет. Абаттандыру инфрақұрылымды жаңарту жұмыстары әлі де жалғасын таппақ. Сондықтан халық игілігі үшін алдағы уақытта да қолдан келгенше барлық жағдай жасалатын болады дейді жергілікті билік өкілдері. Қуан Шамантайұлы, Ирина Санникова, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.